Басты ақпараттық арна жұмысын жалғастырады. Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студиядан Өрбек Жәлел. Биыл уран сату көлемі соңғы 3 жылдағы орташа көрсеткіштен едәуір жоғары болады. Бүгін елбасының қабылдауында болған Қазатомөнеркәсіп компаниясының басқарма төрағасы осындай жаңалықпен бөлісті. Ғалымжан Пірматов мемлекет басшысына атқарылған шаруалар жөнінде есеп берді. Уран өндірісі ұлғайғаннан кейін ұлттық компания әлемдік нарықта өндіріс ауқымы жағынан ғана емес, сондай-ақ сату көлемі жөнінен де ірі кәсіпорынға айналатындығын тілге тиек етті. Бұл ретте Нұрсұлтан Назарбаев Қазатомөнеркәсіп әлемдік атомөнеркәсібі саласында маңызды орын алатынын атап өтті. Қазатомпром – одна из важнейших национальных компаний в Казахстане. Определенное время проработал на этой должности. Доложи о результатах. Біз әлемдік атом саласындағы жағдайды мұқият саралап, дамудың жаңа стратегиясын қабылдадық. Қазірдің өзінде оның жемісін көріп жатырмыз. Былтырғы жылмен биылғы 8 айды қоса есептегенде, компания өндірістік және қаржылық жоспарларының бәрін орындады. Осы жылы төленетін дивидендтер 2017 жылмен салыстырғанда 2 есе артады деп болжап отырмыз. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен Тимур Мекешұлы Жақсылықов Қазақстан Республикасы президентінің көмекшісі болып тағайындалды. Бұл туралы Ақорданың ресми сайтында хабарланды. Адымын алшаң басқан Астана құлашын енді кеңге сермейді. Бағдары бөлек бас қалада құрылыс қарқын өдей түсет. Әсіресе Тұран даңғылының батыс бөлігі тотыдай түрленбек. Алдағы 5 жылда ат шаптырым аумаққа зәулім ғимараттар салынып, әлеуметтік нысандардың қатары көбейеді. Хан шатырдың қапталыда сәулеті соны үйлермен толығырады. Бас жоспарға енген тың өзгерістерді әріптесім Дастан Сейілханұлы тізбектеп берсін. Бағаналы бас ордада құрылыс қарқыны бәсеңдеген емес. Жыл өткен сайын Астананың ажарын айшықтайтын талай ғимараттар бой түсіп жатыр. Енді олардың қатары жасыл технологиялармен тұрғызылған зәулім үйлермен толығатын болады. Ақылды нысандар атақты хан шатырдың жанына жайғасады. Необходимость начать на новой площадке, с чистого поля левый берег, было просто необходимостью. И вот я вам хочу сказать, не 20 лет город мы строили, а вот это здание, где мы сидим, офис президента, напротив здания правительства парламента, первый колышек был забит в этом веке, в 2001-м. То есть фактически за 15 лет тот город, который мы видим, он был построен. Когда об этом подумаешь, действительно невозможно не восхищаться, как говорится, не верь глазам своим. Я выезжаю вечером и днем иногда инкогнито, и езжу по этому городу и зимой, и летом, и просто, конечно, мое сердце наполняется гордостью, радостью, что мое поколение, я смогли это сделать для Казахстана. Потому что на столицу уравняются все, это во всех странах. Астананың өзге қалалармен иін тірестіретіндей жөні бар. Өйткені елордада жүзеге асқан ілкімді жобалар жетерлік. Соның бірі жасыл квартал тұрғын үй кешені. Ерекшелігі сол, мұндағы үйлер жарықты өзге нысандардан 17%, ал су мен жылуды 60%-ға кем тұтынады. Экологиялық талаптарға сай келетін ғимарат экспо көрмесі қарсаңында іргесін қалаған еді. Енді шағын Талдыкөлге жақын жатқан бұл жерде таяуда тағы бір жағалау пайда болады. Которые расположены в районе, допустим, Барыс арены. Жаңа жағалау Барыс мұз аренасы маңында салынады. Жоспар бойынша ол жерде жұрттың емін-еркін серуендеуіне арналған шағын саябақтар болады. Балалардың ойын алаңдары орналасады. Тұран даңғылының шығыс бөлігі әкімшілік ғимараттарға толы болса, батыс бөлігін жасыл аумаққа айналдыру көзделіп отыр. Жалпы Тұран даңғылының батыс бөлігі 1066 гектар аумақты алып жатыр. Қазір мұнда 35 тұрғын үй кешені бар. Жайлы пәтерлерге 80 200 отбасы жайғасқан. Одан бөлек 3 мектеп пен 5 бөбек жай қолданысқа берілген. Бірақ қарқынды құрылыс мұнымен тоқтап қалмайды. Бас жоспарға сәйкес алдағы 5 жылда ат шаптырым аумаққа 70 тұрғын үй кешенін салу көзделген. Ондағы баспана көлемі 3 миллион шаршы метрден асатын болады. Қосымша білім ордалары мен балабақшалар да тұрғызылмақ. Дастан Сейілханұлы, Ерлан Нұрызбаев, Хабар 24, Астана. Азаматтардың әл-ауқаты мемлекеттің заң шығару жүйесінің сапасына тікелей байланысты. Сондықтан бұл процеске ат үсті қарамау керек. Сенат төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев үкімет сағатында осылай деді. Айтуынша елімізде әлігінге дейін заң жобалау жұмысын жоспарлау деңгейі төмен.
парламент қабылдаған заң жобалары қайта қаралып, оған жиі өзгерістер енгізіледі екен. Сондай-ақ ол құқық қорғау мәселелеріне ерекше назар аудару қажеттігін ескертті. Тәртіп сақшыларының заңды дұрыс орындамауы және бұрмалауы халықтың сеніміне сілке түсіреді. Ал бүгінгі жиынның тақырыбы аса өзекті. Заң шығару процесі шын мәнінде одан әрі жетілдіруді талап етеді. Бұл жерде кәсіби тұрғыдан ашық талқылайтын мәселелер аз емес. Түптеп келгенде азаматтардың әл ауқаты мемлекеттің заң шығару жүйесінің сапасына тікелей байланысты. Елімізде қабылданып жатқан заңдардың сапасы қандай? Олардың мазмұны Қазақстан азаматтарына түсінікті ме? Біз осы мәселелерді егжей-тегжейлі қарастыруымыз қажет. Ал әділет министрі еліміздің заң шығару процесіне Ұлыбритания тәжірибесін енгізуді ұсынды. Марат Бекетаевтың айтуынша, заң жобасы парламентке енгізілгенге дейін алдын ала жасыл кітап және ақ кітап пайдаланылады. Жасыл кітап консультативтік сипаттағы құжат болады, ал ақ кітапта үкіметтің нақты бір саладағы ұстанымы жазылады, дейді ол. Біздің заң шығару процесімізге осы тәжірибені енгізудің орындылығы тұрғысынан оны тереңірек зерделеуді жоспарлап отырмыз. Келесі мәселе. Егер біз ең үздік әлемдік практиканы тиімді енгізгіміз келсе, жаңа тәжірибені жылдам зерделеуге мүмкіндігіміз болуы қажет. Негізгі трендтер мен табысты тәжірибені зерделеу заң жобалау қызметінің маңызды элементі болып табылады. Денсаулық сақтау министрлігі дәрігерлерге қатысты жазаны ізгілендіру үшін қылмыстық және әкімшілік заңнаманы қайта қарамақ. Ведомство әкімшілік кодексінен медициналық көмек талаптарын сақтамаған үшін жауапкершілікке тарту туралы ережені алып тастауды ұсынып отыр. Елжан Біртановтың айтуынша, осы бап бойынша 300-ден астам қылмыстық іс қозғалған. Бұл туралы мәжілісте өткен жиында айтылды. Дәрігердің білмей жасаған қателігі әрбір күмәнмен қабылданған шешімі науқасты аурухана төсегіне таңып тастауы мүмкін. Әрине, дәрігерлерге артылар жауапкершілік зор. Әрбір маман үшін белгілі бір әрекеттер алгоритмі әзірленеді. Бұл медициналық көмек стандарты деп аталады. Емделуші ағзасының ерекшелігіне байланысты мамандар әрбір жағдайды жеке қарайды. Денсаулық сақтау министрлігі осы стандартты сақтамаған үшін салынатын айыптауды әкімшілік кодексінен алып тастауды ұсынып отыр. Дегенмен бұған депутат Наблюдается значительный рост. Жыл сайын дәрігерлердің қателігінен мерт болып немесе зардап шегетіндердің қатары өсіп келеді. Сондықтан дәрігерлерге қатысты қылмыстық яки әкімшілік істерді ізгілендіру қаншалықты дұрыс? Бұл дәрігерлердің жауапкершілігін жеңілдетіп жібермей ме? Несоблюдение стандартов оказания медицинской помощи. Стандарттардың сақталмауын дәрігерлердің қателігімен байланыстырмау керек. Техникалық әлеуеттердің төмендігінен дәрігерлер опық жеп жатады. Салдарынан тиісті деңгейде көмек көрсетілмесе, емделуші арыз шағым жазады. Осындай сипатта 300-дей қылмыстық іс қозғалған білеміз. Сол себепті саладағы кемшіліктерді тек дәрігерлерден көрмеуіміз қажет. Министр Біртанов медицина мамандарының қателігі тек біздің елде ғана емес, әлем бойынша болып жататынын айтады. Большая часть ошибок, она, к сожалению, не выявляется. Дәрігер қателіктерінің бәрі-бірдей дәлелденбей жатады. Әлемдік денсаулық сақтау ұйымында дәрігерлер қателігі деген ұғым жоқ. Оны медицинадағы инцидент деп атайды. Жаңа заң жобасында кепілдендірілген тегін медициналық көмектің жаңа түрі мен міндетті медициналық сақтандыру пакетін енгізу қарастырылған. Осы бойынша енді тек қазақстандықтар ғана емес, елімізде тұратын шетелдіктер, азаматтығы жоқ тұлғалар да емхана, ауруханаға жатып, жедел жәрдемнің көмегіне жүгіне алады. Жалпы жаңа өзгеріс бойынша 11 заң мен кодекске түзету енгізу жоспарланып отыр. Құжатта донорлық институтты жетілдіріп, туберкулез ауруына шалдыққандарға көмек аясын кеңейтуді көздейді. Дастан Сейілханұлы, Қорған Төреғожа, Елена Шрайбер, Марат Диханбаев, Хабар 24, Астана. Қостанай облысында бала туу көрсеткіші жыл санап азайып барады. Мысалы, осыдан 2 жыл бұрын Тобыл өңірінде 12769 нәресте дүниеге келсе, былтырғы көрсеткіш одан 1000 шақалаққа кем. Сондай-ақ, жаңа туған сәбилердің өлімі бойынша да Қостанай елімізде алда тұр. Былтыр облыста әрбір 10-шы бала шетініп кеткен. Оның себебі медицина мамандары болашақ аналардың өз денсаулығына салғырт қарауымен түсіндіреді.
туа бітті аурулардың да кесір көп. Жазатайым жағдайда балалардың қайтыс болуы да жиілет. Мысалы, былтырғы 6 айда оқыс оқиғалардың салдарынан мерт болған сәбилердің саны 1,6% болса, биыл 5,6%-ке жетті. Акушерлік гинекологиялық қызметтің де осалдығын жоққа шығаруға болмайды. Системные меры приняли по показателям младенческой смертности. Қазір бізде сәбилер өлімін азайту үшін кешенді шаралар қолға алынып отыр. Перзентханаларды материалдық техникалық жағынан жарақтандыруға күш салып жатырмыз. Салаға бөлінген 2,5 миллиард теңгенің басым бөлігі ана мен бала денсаулығына бағытталып отыр. Биыл аудандарға 5 реанимобиль, 5 рентген аппараты сатып алынды. Ендігі міндет мамандармен қамтамасыз ету. Жалпы биылғы жылдың алғашқы 6 айында елімізде бір жасқа дейінгі 1900-ге жоқ нәресте шетінет. Бұл былтырғы жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 1,2%-ке жоғары. Шыр етіп дүние есігін ашқан шақалақтардың өліміне не себеп? Білікті дәрігерлер де жоқ емес. Көбі шетел асып тәжірибесін жетілдіріп келді. Бірақ мұның бәрі ана мен бала өлімін азайтуға септігін тигізе алмай отыр. Соңғы мәліметтерге қарағанда алғашқы 6 айда шетінеген шақалақтың 50%-ы яғни 957 нәрестенің өліміне жүктілік кезеңде пайда болған жағдайлар себеп. Ал 368 нәресте туа біткен ауытқулар кесірінен көз жұмды. Тыныс органдарының ауруынан 132 нәресте жарық дүниемен қоштасты. Жұқпалы аурулардан 99 баланың өмірі қиылыпты. Жазатайым жағдайда 82 нәресте жазым болды. Енді не істемек керек? Бала өліміне дәрігерді кінәлейміз бе? Әлде жүктілік кезеңінде жөнді күтінбеген ананы кінәлейміз бе? Әрине, халықтың ақ халаттыларды сөгетін анық. Бірақ бар кінә дәрігерде ме? Ең оңайы ол дәрігерді кінәлау. Ал мен өзім денсаулығым сақтау үшін не жасадым? Не қалай? Қандай тамақ іштім? Темекі тарттым ба, тартқам жоқ па? Арақ іштім бе, ішкем жоқ па? Бүгінгі күні 82% аурулар жұқпалы аурулар емес. Біздің заңның ішінде дәрігерлік қателік деген не екенін соны біз енгізуіміз керек. Түсіндіңіз ғой. Қазіргі өзі стандарттар бар. Егер стандарт бойынша қолынан келген барлық көмекті жасап, бірақ оған қарамай ауру жүріп кетсе, онда ешқандай оған міндет арта алмаймыз. Дәрігерді ақтау да, даттау да көп. Тіпті адам өміріне араша болған жандардың өзіне қол көтеретіндер көбейді. Оралда нөмірі 6-шы емхананың медициналық қызметкеріне шабуыл жасалды. Осы жерде еңбек ететін жас қыз Зашаған шағын ауданында тұратын сырқатқа дәрі-дәрмек жеткізу үшін барған. Алайда іздеп барған адамын таппаған. Сол кезде көрші үйден шыққан ер адам іздеп жүрген адамыңыз біздің үйде қонақта деп алдап, дәрігер қызды ауласына шақырады. Ештеңеден күдіктенбеген бой жеткен аулаға таяп келген бетте ер адам оны ұрып соғып буындырып, кейін ұялы телефонымен қол сөмкесін тартып алған. Күдіктінің қолынан жандармен босап шыққан қыз дереу полицияға арызданды. Алынған шаралар барысында қолға 93 жылы туылған Орал қаласының азаматы қолға түсті. Аталған азамат жәбірленушінің ұялы телефонына және оның заттарына иеленген. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасы кодексінің 191-ші бабының 2-ші бөлімі бойынша қылмыстық іс қозғалып, негізгі уақытта тергеу әрекеттері жүріп жатыр. Бүкіл біздің медициналық қызметкерлер, басқа емханалардың медициналық қызметкерлері, әлеуметтік қызметкерлері осындай пациенттердің үйлеріне баруға мәжбүр болған медициналық қызметкерлер қазір алаңдап отыр. Өзінің өмірі мен денсаулығына мынандай қауіп төнгеніне өте қорқыныш білдіріп отыр. Қорқыныш сезімі бар оларда. Астанада тұрғын үй кешені өртенді. Тілсіз жау электр сымдарының қысқа тұйықталуынан тұтанған. Қою түтін санаулы минутта үйдің 5-ші қабатынан 18-ші қабатына дейін тарап үлгерген. Жалын қанша метр аумақты шарпы? Оқыс оқиғадан зардап шеккендер жоқ па? Тақырыпты қорған Төре Қожа тарқатсын. Сопровождение дорожно-патрульной полиции. Прибывают первые пожарные расчеты 16-й специализированной пожарной части. Отқа орынған үйгі 3 минутта бір топ құтқарушы жедел жәрдеммен полицейлер жетті. Уақыт аз. 5-ші қабатта басталған өрт жоғарға қарай өршіп барады. Өрт
Үй ең алдымен электр жарығынан ажыратылды. Штеглер, терезе, қосымша есіктерден сыртқа шығарылды. Бәрі де динаман, алыңдамаңыз. Бұл алдын ала дайындалған сценариймен өтіп жатқан оқу жаттығу шарасы. Бүгінгі өткізген жаттығуымыз өте жақсы өтті деп, неге десеңіз бүгін алдымызға қойған мақсаттардың жеткізіп, соны орындадық деп ойлаймын. Бүгінгі үйде өзіміз жаңа көрсетіп кетеміз, бәрі керекті проект бойынша салынған бәрі. Әрине сондай талаптардың бәрі уақытында талаптар орындалған. Қосымша есіктер де бар, сигнализациясы да бар, соның дымоудаление дейміз ғой, соның бәрі проект бойынша бар екен, соның бәрі осында істеп тұр. Өртке қарсы 6 бірдей техника жұмылдырылды. Осы тұста айтпасқа болмас. Қалалық төтенше жағдайлар департаментінің мәлімдеуінше, елордадағы өртке қарсы қызмет қажетті техникалармен тек 35%-ға ғана жабдықталған. Материалдық техникалық әлеуеттің төмендігін депутаттар да мойындап отыр. Бұл мәселені енді қайтып шешпек керек дейсіз ғой. Осы мәселені бірігіп отырып шешуіміз керек. Өйткені расымен де техника өздеріңіз көріп тұрсыздар, осында болған өрттерді жоғарғы этаждарға жете алмай жатады. Сондықтан әрбір осы үйді тапсырылған кезде биік ғимарат үйдер құтқару жаңағы несі болу керек. Құтқару бір аспаптары болу керек осы жерде. Осындай құралдармен әрбір пәтер жабдықталу керек. Хош, бұл мәселе енді парламентке қаузалады. Дәлірек, қарашаның 12-сінде мәжілісте өртке қарсы қызметке арналған үкімет сағат өтеді. Сол кезде техникалардың қатарын көбейту жайы қаралады. Ал бүгінгі оқу жаттығу жоспарлағандай өтті. Өрт сөндірушілер жалында 7 минуттың ішінде өшірді. Тілсіз жаудан зардап шеккендер жоқ. Тік ұшақ және арнайы баспалдақтың көмегімен 30 адам құтқарылып, бәріне психологиялық көмек көрсетілді. Жалпы Астана қаласында болатын өрттердің 20% осындай тұрғын үй кешендерінде тіркелгендіктен, мамандар енді оқу жаттығу шарасын ай сайын өткізіп тұруды жоспарлап отыр. Қорған Төреқожа, Өмірбек Ізімов, Абдулла Исаев, Хабар 24, Астана. Солтүстік Қазақстан облысында оңтүстіктен қоныс аударушыларға арнайы салынып жатқан тұрғын үйлер бекітілген талапқа сай емес. Сондықтан мемлекет оларды сатып алудан бас тартып отыр. Құрылыс басқармасы мамандарының айтуынша арнайы жоба әзірленген. Мәселен, үйлердің барлығы бір типті, ал аумағы 75-80 шаршы метрден аспауы керек. Биыл өңірде алғаш рет нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы аясында Күнгейден солтүстікке көшіп келемін деген отбасыларға жаңадан баспаналар тұрғызыла бастады. Құрылыс жұмыстары бүгінде Тайынша, Қызылжар және Мағжан Жұмабаев аудандарында қызу жүріп жатыр. Өңірде жыл соңына дейін қоныс аударушыларға 100, ал 2021 жылға дейін 3000 үй салу жоспарланып отыр. Типовых проектах дома они... Жоба бойынша баспаналар брустан тұрғызылып, сырты керамикалық материалмен не болмаса кірпішпен қапталуы тиіс. Ал Қызылжар ауданындағы үйлердің аумағы үлкен, екіншіден сыртқы архитектурасы талапқа сай келмейді. Біз жобаның нобайын барлық аудандарға тамыз айында жіберген болатынбыз. Енді бұл үйлерді өз қаражатына тұрғызған кәсіпкерлер тек сатып жібере алады. Қарағанды облысында қоршаған ортаға зиян келтірген өндірістік компания 1 миллиард теңге көлемінде айыппұл төлейді. Бұл кәсіпорын металлургиялық комбинаттар мен өңірдегі кен орындарына иелік етеді. Теміртау әкімінің хаты негізінде прокурорлар мен экологтардан құралған топ жоспардан тыс тексеріс кезінде заң бұзушылықты анықтады. Нәтижесінде табиғат қорғау талаптарының бірнеше мәрте бұзылғаны белгілі болды. Осы факті бойынша экологиялық сотқа шағым түсірілді. Нарушения, связанные со сверхнормативными выбросами. Кәсіпорынның қоршаған ортаға шектен тыс зиян келтіруіне байланысты заң бұзушылықтар анықталды. Ол заттар ауамен, ағын сулармен суаттарды ластаған. Айыппұлдың жалпы сомасы 1 миллиард 395 миллион теңгені құрады. Бұл қаржының мемлекеттік қазынаға аудару туралы шешім шығарылды. Сот қатысушылары апелляциялық шағым жасай алатындықтан сот шешімі өз күшіне енбеді. Келер айдан бастап Тараздағы қант зауыты іске қосылатын болады. Ал биылғы жиын терім науқанында жиналып алынған қант қызылшасы еліміздегі 3 зауытта қайта өңделеді. Осылайша ауыл шаруашылығы министрлігі қант өндірісін дамытуды көздеп отыр. Тек ішкі нарықты қамтамасыз етіп қана қойма, экспортқа да өнім шығару маңызды. Бұл мәселе Еуразиялық экономикалық одақ елдерінің кәсіпкерлерімен өткен кездесуде жіті талқыланды.
Кәсіпкерлердің елімізде қан тапшылығы туындау мүмкін деген болжамнан кейін ауыл шаруашылығы министрлігі бірден мәлімдеме жасады. Елімізде қор жеткілікті дегеле байбалам салудың қажеті жоқтығын айтты. Еуразиялық экономикалық одақ елдерінің өндірушілерімен де кездесіп жағдайды бақылауда ұстап отыр. Біздің қант өндірушілердің мәлімдемесінен кейін еліміздегі қант қорындағы қорға есеп жүргіздік. Ондағы қор қазір жеткілікті. Бүгін міне әлемнің түпкір-түпкірінен қант өндірушілер елімізге келіп, бизнес кездесулер өткізіп отырмыз. Бұл кез келген жағдайда тез әрекет етіп, жағдайды ретте алатындығымыздың көрінісі. Біздің Еуразиялық экономикалық одақтың тиімді екендігінің дәлелі. Елімізде жыл басынан бері 138 мың тоннадан аса қант өндірілген. Экспорт шамамен 51 мың тоннаға жетіп отыр. Жуырда Тараздағы тағы бір қант зауыты іске қосылады. Осы орайда сапаға да мән беру керек. Бұл ретте қантты қайта өңдейтін отандық кәсіпорындар Еуразиялық экономикалық одақ елдерінің зауыттарын аралап тәжірибе алмасуға шақырту алды. Ал егер ішкі нарықта өнімге қажеттілік туындап жатса, онда одаққа мүше мемлекеттерде қант қоры жеткілікті. Біз логистика ережесіне сәйкес қантты 2 апта ішінде жөнелте аламыз. Сіздер өз тұтынушыларыңызға қажетті өнім мөлшерін атасаңыздар, біз көлікпен қамтамасыз етуге тырысамыз. Кәсіпкерлер осы логистика мәселесін шешу керек деп отыр. Бұл сұрақ келер айда Ереванда өтетін Еуразия апталығында талқыланбақ. Назерке Абдрахманқызы, Хабар 24, Астанадан. Салауатты өмір салтын ұстанып, әлеуметтік әлсіз топтарды үздіксіз қолдау, қыз бала тәрбиесіне көңіл бөлу. Бүгін Ақтөбеде өткен анаға тағзым слеті ұлт болашағына арналды. Елімізде алғаш рет ұйымдастырылған шараға 1000-нан астам делегат келген. Олардың барлығы өз саласының үздіктері. Басқосудағы басты әңгімеде елбасының рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру аясында өрбіді. Тақырыпты тілшіміз Мансұр Есқожин толықтырады. Жиналғандар алдында алғы сөз алған өңір басшысы Қазақстан Республикасы президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың слет қатысушыларына жолдауын жеткізді. Хатта елбасы ана әрбір шаңырақтың сондай-ақ тұтас отанымыздың тірегі екендігін айта отырып, аналардың әлеуметтік жағдайы жақсы болып, ұрпағының болашағына алаңдамай бақытты ғұмыр кешуі мен үшін ең басты мақсаттардың бірі делінген. Еліміздің әлемдік өркениет көшінің басында жүруіне әрбір қазақстандық ана өз үлесін қосады деп сенемін. Сөйлеп жұмысына табыс тілеймін. Әр шаңырақта бақыт пен береке болсын. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев. Жиында нәзік жандылар бүгінгі қоғамдағы қордаланған мәселелерді сөз етті. Әйелдердің әлеуметтік рөлі мен мәртебесін арттыру, демографиялық саясатты дамытудың өзекті мәселелері төңірегінде. Бұл орайда өскелең ұрпаққа үлгі болар аналарда жоқ емес. Мәселен, қызылордалық күріші Сәлима Жұмабекова социалистік еңбек ері атанып қана қоймай, батыр ана атағы да бар. Біз 11 баланы дүниеге әкеліп, бір нәңгі бақтырғанымыз жоқ, нәңгіге бір садикке бергеніміз жоқ, садик жоғалымызда. Мінекей, осына көсірді көйістіп, бірақ еңбектен қалғанымыз жоқ. Мінекей, еңбегіміз шынайы еңбек болды. Жұмақтың кілті аналардың табанында деген ұстаным қазақтың болмысына сіңісіп кеткен. Бұл орайда ақжаулықты жандарға арналған көрмеде бұл сөзді растайды. Бұл көрме елімізге танымал беделді тұлғалардың суреттерімен қатар жергілікті қылқалам шеберлерінің туындыларымен толықтырылған. Барлығы да ана тақырыбында ыстық ықылас пен нағыз шын махаббаттың бейнесі. Рухани жаңғыруда әрбір азамат өзінен бастауы тиіс. Ақтөбе өңірі бұл бағытта алғашқы қадамды нық жасап келеді. Себебі соңғы жылдары Ақтөбеде отбасы құндылықтарын дәріптеуге аса көңіл бөлінуде. Туған жерге тағзым бағдарламасы аясында атқарылған істер де шаш етектен. Соның бірі бүгін ашылған анаға тағзым рухани орталығы толығымен меценаттар мен қарапайым азаматтардың қаражатына салынған. Өткен жылы өңірде өткен жерлестер форумы аясында да облыстың өркендеуіне 5 миллиард теңгеден астам қаржы қосылды. Ал биыл бақытты бала жылы деп жарияланды. Аналар слетінің делегаттары бұл бастаманы өзге өңірлерде жалғастырса деген ниет білдірді. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Айбек Даутов, Гүлмира Досмұратова, Ақтөбе, Хабар 24. Қазақстанның жалпы ішкі өніміне әйелдердің қосып жүрген үлесі 40%-ке жетеді. Санкт-Петербурда өтіп жатқан Еуразиялық әйелдер форумында осындай дерек айтылды. Жиынға төрткіл дүниеден жиналған 2000-дай маман қатысып жатыр.
Мұнда мемлекет хатшы Гүлшара Әбдіқалықова бастаған қазақстандық делегация гендерлік теңсіздікті жою жолындағы еліміздің қол жеткізген жетістіктерімен таныстырды. Бұл форум тек әйелдердің құқықтарын талқылап қана қоймай, әлемдегі барлық өзекті мәселелер бойынша пікір алмасатын халықаралық алаңға айналған. Биылғы басқосудың басты тақырыбы – жаһандық қауіпсіздік. Пленарлық мәжілісте сөз алған Қазақстан Республикасының мемлекеттік хатшысы қатысушылардың назарын әлем 21-ші ғасыр манифестіне аударды. Бүгінде еліміз Орталық Азия мен Ауғанстанда қауіпсіздікті қамтамасыз етуге айрықша көңіл бөліп жүр. Тәжікстан мен Қырғызстандағы шиеленістерді реттеуге қатыстық. Сирия бойынша келіссөздер жүргізуге алаң бөлдік. Әйелдердің мансабының өсуіне жасалатын кедергілер, жұмыс істеп жүрген аналардың мәселелері, ғылымдағы әйелдердің орны. Форумда осы және өзге де көптеген сауалдар талқыға түсті. Ал экономика саласындағы елдердің халықаралық ынтымақтастығы тақырыбының өзектілігіне байланысты. Ресей Қазақстан атты жеке бизнес диалог ұйымдастырылды. Халықаралық қаржы ұйымдарымен белсене әрекет етеміз. Өзге елдер үлгі алып жүрген Еуропалық қайта құру және даму банкімен жемісті бағдарламамыз бар. Осы бағдарлама аясында 13 мыңнан аса іскер әйел несие алып, өз кәсібін ашты. Шетел саясаткерлері де қазақстандық әйелдердің барлық салада белсенді екендігін мойындайды. Мен көптеген шараларға қатысып, елдеріңіздің түкпір-түкпірінде кәсіп ашып, оны өрлеткен талай әйелді өз көзіммен көрдім. Әйелдердің саясатта, қоғам өмірінде, бизнесте орнын арттыруға бағытталған президентіңіздің саясаты өте дұрыс деп санаймын. Үш күн бойы Таврия сарайында әйелдердің табысқа жетуі туралы талай әңгіме айтылды. Олардың барлығын бір арнада тоғыстыратын бір ой. Әйелдердің мүмкіндіктерін арттыру бейбітшілікке жетудің ең қысқа жолы. Жамбыл Зинолла, Дана Нұржан, Александр Любителев, Ресей, Хабар 24. Ертең 22 қыркүйекте Junior Eurovision 2018 халықаралық байқауына еліміздің атынан қатысатын үміткердің есімі белгілі болмақ. Ел аймақтарынан келген жас өнерпаздардың гала-концерт алдындағы көңіл күйімен тілшілеріміз бөлісіп қайтқан болатын. Тәлімгерлер аламанның алдында балалардың демалып, бар күш жігерлерін үлкен сахнаға жұмсау керектігін айтып, бапта бағы жатыр. Іріктеу турында бағы жанған 10 үміткер ертең алматылы көрермендердің алдында өнер көрсетеді. Пение – это сложный психофизиологический процесс. Ән айту өте қиын процесс. Сондықтан сахнаға шығар алдында балаларға дұрыс бағдар берген маңызды. Қатысушылар жауапкершілікті де сезіну тиіс, себебі кәсіби сахнаның талабы жоғары. Сахна дыбыс жарық. Халық арена залында қорытынды концерт алдындағы қарбалас таңертең басталған. Көрермендерге қызықты әрі көңілді болу үшін ұйымдастырушылар ойын-сауық бағдарламасының барлық мүмкіндіктерін қарастырған. Айта кетейік, елімізде тұңғыш рет ұйымдастырылып отырған ауқымды жоба Хабар агенттігінің бастамасымен өткелі отыр. История детского Евровидения такова, что бұл байқауға Еуропалық хабар тарату одағына мүше елдердің өкілдері ғана қатысуға құқылы. Хабар агенттігі осы одаққа мүше еліміздегі жалғыз арна. Сондықтан жүргізілген келіссөздер нәтижесінде биыл біздің балаларға Евровидение байқауына қатысу мүмкіндігі туды. Ұлттық іріктеу байқауы ертең сағат 19:00-де Хабар телеарнасынан тікелей эфирде көрсетіледі. Көрермендер мен қазылар алқасының ортақ шешімімен анықталған жеңімпаз 25 қарашада Минскте өтетін байқауда ел намысын қорғайды. Гүлжан Көленқызы, Серік Бақпаев, Хабар 24, Алматы. Жаңалықтарымыздың соңында қызықты ақпаратпен таныс болыңыздар. Су асты әлемін зерттеу енді қиынға соқпайтын тәрізді. Норвегия университетінің ғалымдары теңіз түбіндегі минералды заттар мен пайдалы қазбаларды зерттеуге арналған арнайы құлтемір жасап шығарды. Мамандар оны қашықтан басқара алады. Ғалымдар енді осы арқылы су астындағы жанартауларға ерекше назар аудармақ. Бұрын бұндай мүмкіндік болмаған. Себебі су астында жарық 400 метр тереңдікке дейін ғана жететін. Ал заманауи технология арқылы бұл роботтар 2500 метр тереңдікке сүңгіп, теңіз түбін еш қиындықсыз зерттей алады. Теңіздің түбі зерттеуге қиын соғатын орталардың бірі. Себебі су астында қышқылдар деңгейінің жоғарылығы, минералдардың құрамы мен қараңғылық сияқты кедергілер өте көп. Алайда бұл теңіз тұрғындарының үйреншікті ортасы ғой. Құрметті көрермендер, тап қазір Зейін Әліпбектің ерекше көзқарасын көріңіздер.